Түркістан облыстық мамандандырылған әкімшілік соты кәмелетке толмаған дәрістері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының төрағасы мен Түркістан қалалық мамандандырылған тергеу соты төрағалары өткен жыл атқарған жұмыстары бойынша есеп берді. Қалалық мамандандырылған тергеу сотының мәліметінше 2018 жылы 177 өтініш хат келіп түскен. Сот ондай өтініштердің 167-сін қанағаттандырыпты. Өтініш хаттар толық қаралып, оның 167-сі қанағаттандырылған, 10 өтініш хат қанағаттандырудан бас тартылған. Оның 3-ші 4-ші үй қамақ түрінде, 3-ші кепіл қолданылған, 3-ші бас тартылған. Бұны саралап кезең-кезеңмен бөлетін болсақ, күзетпен ұстау туралы 61 өтініш хат келіп түскен, оның 61-і қаралып, 56-сы қанағаттандырылған, 5-і қанағаттандырудан бас тартылған. Осы істер бойынша 2 жекеше қаулы қабылданған. Үй қамақты ұстау түрінде 2 өтініш хат келіпті, 2-і қанағаттандырылған. Қызметтен уақытша шектеу туралы 3 өтініш хат келіп түскен, оның 3-і де қанағаттандырылған. Кепілді қолдану туралы 7 өтініш хат келіп түскен, оның 6-ы қанағаттандырылған, 1-і қанағаттандырудан бас тартылған. Мүлікке тыйым салу туралы 5 өтініш хат келіп түскен, оның 5-і де қанағаттандырылған. Күзетпен ұстау мерзімін ұзарту туралы 23 өтініш хат келіп түскен, оның 20-сы қанағаттандырылған, 3-і қанағаттандырудан бас тартылған және осы іс бойынша 1 жекеше қаулы қабылданған. Сондай-ақ облыстық кәмелетке толмағандар істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының төрағасы Қанатбек Қоңырбаев 2017 жыл мен 2018 жылды салыстыра отырып қылмыстық істердің төмендегенін сүйіншіледі. Дәл сол сияқты азаматтық істерде Түркістанның өз алдына облыс болуына орай сот қарайтын шешім сандары да төмендеген. Бізде 2018 жылы қылмыстық істердің қарау деңгейі төмендеген. Яғни айтқанда біздің сотқа қылмыстық істер аз. Сонымен қатар енді мынау азаматтық істер бойынша. Азаматтық істер бойынша да 2017 жылы 1005 азаматтық іс жөнінде шешім шығарылған болса, облыстың екі бөліміне байланысты 793 тек қана 18 жылы шығарылған шешімдер. Байқасаңыздар шешімдер едәуір азайған. Аталған сот төрағалары баспасөз жиынында журналистер қойған сауалдарға жауап берді. Сонымен қатар атқарылған шаруаларға толыққанды есеп берді. Ардақ Берден, Медет Пірәлі, Тұран Түркістан.